балаларымызды мектепке жібермейміз. Қызылорданың Табіргесіндегі Талдарал ауылындағы ата-аналар бүлдіршіндерінің өміріне алаңдаулы. Кешегі жексенбідегі апатты жағдайдан соң олардың жүректері тіптен шайлықты. Нөмірі 215-ші мектептегі дене шынықтыру залының төбесі опырылып ортасына түскен. Бұл жағдайға бірі мұңайса, енді бірі қуанып жүр. Әйтеуір әбден тозып сыр берген төбе дәл 25-ші мамыр күні емес, ертесіне құлап отыр. Өйткені мектеп түлектеріне арналған салтанат шара дәл осы залда өткен екен. Оқыс оқиғаны ести салысымен біздің тілшілер Талдаралға жедел жетті. 1967 жылы бастауыш мектеп ретінде ашылған білім ұясы биыл ақпанда апатты деп танылған. Қабырғалары қақырап құлағалы тұрса, шұрық тесік болған шатырдан ғимарат ішіне су ағады. Оқушылардың талапқа сай білім алуына мүмкіндік жоқ. Химия, биология, физика пәндеріне арналған кабинеттер де талапқа сай емес. Іс-шаралардың барлығы асханада өткізіледі. Білім ордасының жай-күйі туралы басшылар хабардар болатын дейді мектеп директоры. Қабырғалардың бәрі шлактан құйылған. Оқу кабинеттері жетіспейді. Электр желілер бар, тозығы жеткен. Ауыл тұрғындары балаларын мектепке жіберген сайын жанымызды шүберекке түйіп отырамыз дейді. Мектептің төбесі құлап қалды. Балдарымызды мектепке жіберуге қорқамыз. Жақсылап бір мектеп салып берсе деп ойлаймыз. Осы орайда қалалық білім бөлімінің жетекшілігі жаңа мектептің құрылысы басталатындығын алға тартып отыр. Жаңадан мектеп салынатын болды 215 мектепке. Қазір жобалық сметалық құжаттары сол 370 миллион теңгенің үстінде болып тұр. 100 орындық мектеп болады. Талдаралық оқушылардан бөлек мұнда Төрттам, Қубас, Лесхоз елді мекендерінің балалары қатынап оқиды. Кезекті оқу жылын олар қандай мектепте қарсы алады? Мұны уақыт көрсетер. Айта кететіні, ауылда мектеппен қатар балабақша да жоқ. 60-қа жуық бүлдіршін бөбекжайға барар еді дейді талдаралдықтар. Гүлжан Қалтайқызы, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық арнасы, Қызылордадан.